Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен, Эдди Форб, және де бүгін біз мұта ойын ойнайтын боламыз, достар. Мен қарап тұрсандар, менде Lexus 570 бар, достар, өте керемет, өте жаңа, деп айтсақ та болады, өте керемет машинаның бірі. Қазір біз деген осы машинамен кішкене жүре тұрамыз, достар. Қарап тұрсандар, мен өте үлкен, өте бай адамның бірімін. Так, ойының дауысы, ойының дауысы кішкене қаттырақ шығып отыр, сәл жай басып қойық ойының дауысын. Так, мұны былай қойық. Так, қарап тұрсандар, достар, бұл Amazing Kazakhstan деген серверінде ойнап жатырмыз, достар. Қазір өте қызықты сервер. Өз жерде мен кейде осы жақында ғана жазғам, осы серверге кіріп мен ойнайтын. Ойнап жүрім, достар. Администратормен сөйлестім, маған ақша берді, достар. Осына видеодан түсірем, енді осы жерде қызықты видеолар болып тұрады, достар. Осы жерге кіріп ойнап жүріңіздер. Так, мәссаған өте керемет екен, 570 қарап көрсіңдер. Өте керемет машиналардың бірі. Қазір біз картаны ашып қарайық. Бұл жақта бірнеше салон бар екен, достар. Бұл жақта Lada салоны бар, Mercedes салоны бар, Skin магазин бар. Бірнеше жұмыстар бар, достар. Қарап тұрсаңдар, пицца жұмысы және де такси жұмысы. Еще, достар, қарап көрсіңдер, қару магазині бар екен. Так, енді білесіңдер, маған қазір не керек? Бізге деген қазір Lada салоны керек. Қазір біз Lada салонына баратын боламыз. Қазір біз қай жақта жүрміз? Біз деген... Так, қай жақта жүрміз? Единственный бір жер жаман, бұл жақта өзің қай жерде жүріп баратқан көре алмайсың. Или, достар, мен дұрыс емес бір нәрсе істеп жатырмын, қарап айтып беріңдерші, нені басу керек бұл жақта. Так, келесі серияда ондайды қайталамайтын боламыз. Так, қай жақта жүрміз біз? Біз деген қай жақта жүрміз? Так, міні мен көрдім. Өз-өзім ана жақта жүр екенбіз. Қазір деген біз онда ана жақтан бастап, біз деген анау негеден баратын боламыз. Онда бізге қазір былай тіке жүре беріп, в общем, достар, так, за юбку он утверд. Ал, достар, біз қазір Lada салонына бара жатырмыз. Біз картадан тауып алдық Lada салонын. Қазір деген біз енді сол жаққа барамыз. Мәссаған, енді тоқтағанда база жоқ, көте керемет машина. Енді шын өмірде де осындай машина кім алғысы келмейді дейсіңдер. Мықты машина, мықты, действительно. Бұл 570 қой, достар. Новый жап жаңа 570. Ой, мына жаққа қарай кеттесіне. Любой жерден көтеріліп кетеді, былай спокойно көтеріле салады. Так, Lada салоны өте алыс жерде екен. Қазір біз деген сол жаққа баратын боламыз, енді спокойно ұшып барамыз қазір. О, мына жақтар былай жүрсек қалай болады екен? А, жоқ, түсуге не стоит екен, мына жақта үлкен құласаң аударылып кетеді машина. Так, былай. Хоп деп бұрылып қоясың. Так. Жалпы, достар, мұта ойыны бойынша өте қызық ойын деп есептеймін тоже. Бұл кезінде San Andreas-тың несі ғой, моды ғой бұл, достар. Сетевой мод. Өте қызықты ойын. Маған өте ұнап отыр, достар. Мынандай машиналар, четко детализированный машиналар жасаған қазір. Ойлаған жоқ мен мұта деген бұндай ойынша емес ойын деп ойлаған басында. Қазір өзім ойнап көрсем, ой, алдымда скутер тұр, бірекенде ойынша емес деп ойын деп ойлап жүрсем, оказывается, қызық ойын екен ғой. Так, енді былай бұрыламыз. Мына жаққа барамыз. Ана жақта мост бар екен. Сол мостпен қазір өтетін боламыз. Былай тұрамыз да мына жақтан өтеміз де. Так, четко боламыз. Так, өзін өзі радио қосылды ма? Не істеді? Жоқ. Так, ой, бұрылма. Нормаль. О, өтіп кетеміз ка поворотымызды. Так, былай тіке жүре берсек, қазір деген біз Lada автосалонын өтетін боламыз. Так, біз қазір не болып кетті, біз қай жақтамыз? Өте алыс жол негізі. Өте үлкен карта, өте қызық, достар. Өте үлкен карта. Так, бізде уже жақында қаптық, базар жоқ. Қазір мына жақтан бізге тіке жүреміз. Мына жақтан солға қарай бұрыламыз. Мына мосттан бұрылу керекпіз. Ой, базар жоқ, шығысына шығып кеткен ба? Так, осы жермен тіке жүре береміз қазір. Одан кейін біз деген оңға қарай бұрыламыз, мына жақтан спокойно. Так,
достар егер сендерге осындай мата ұнап жатса достар комментарий жазып кетіңдер және де лайкты басуды ұмытпаңдар. Давайте осылай істейік достар, онда 3000 лайк басып тастаңдар осы видеоға, мен мата түсіруді бастаймын егер сендерге осындай қызық болатса. Мата дұрыс емес, матадан видео түсіріп тұрамын достар егер сендерге қызық болса. Ал так что достар, онда лайкты басуды ұмытпаңдар. Постоянно лайкты бассаңдар, постоянно видео мутадан тұшығатын болады. Так, біз дегенде кеп қалдық мына жақтан. Ух, серверда достар айтпақшы, сервер бойынша. Так. 16 ойыншы ойнаватыр достар. Жақсы. Өте көпте емес достар. Азда емес. Жақсы. Және де сервердің аты достар Amazing Kazakhstan. Егер сендер менімен ойнағыларың келсе бірге, онда... ссылка достар описанияда болады, ID. Сол жаққа кіріп бірге ойнаймыз. Мынаның 500-сі мощный екен, әдемі, қараш. Базар жоқ, эрко красавчик. Біліп тұрған шығар кім екен. Так, онда біз деген өзіміздің любимый приорамызды алатын боламыз. Так, десятка дейді, міне приора. Ема, тема. Вау, достар. Цвет енді онша емес, қазір барып біз өзіміз четкий қылып тюнинговать етіп аламыз машинамызды. Так, тюнинг үшін мына жаққа қарай бару керек болмай ма осы жерлерде? Так, мына жаққа бұрыламыз. Ана жақта біріншісінде по моему номер ауыстырады бұл жақта. Так, давай көрейік осы жерден. А номер ауыстырады екен, иә, Қазақстанның номері не бізге? Так, қалай деп қойсақ болады номерді? Так. Дерзкий номер қандай деп ойлайсыңдар? Давай істейік онда. Тараздікіміз ғой біз. Жоқ. 08. Жоқ, 800. 008. Так, қалай жасақ болады? О. 8 деген қалай болады? Жоқ, былай істейік онда. 00 аш қой бізде. Бізде мысалы аш. И және былай. Міне. Или былай емес, онша емес көрінеді екен, аш дегені. Ондай істейік. Былай, А деген. 008, А, 08. Ваше четко. 19 миллион? Страшно қымбат қой. Ладно, зато бізде мощный номер бар. Ладно. Ема. Номерді арасам дұрыс четки, е. Ух! Ұшып кеткен емес, ладно, жөндетіп аламыз машинамен. Енді білесіңдер ғой енді бұл деген лада болады енді. Так, бізге деген 100% емес, кішкене болса да былай 15% қылайықшы. 15% тема көрінетін сияқты, или болмаса 10% қылайық. 10% прозрачности негізі нормаль. Так, қалай болды енді? Четко, ол четко. Бункер достар, бункер. Және де мына жақта не істейді екен, мына жақты көрейік. А, міне осы жерде, осы жерде бамперларды тюнинг жасауға болады. Так, бізде бампер қандай болып тұр? Бізде қазір бамперіміз стоковый, астында бір өзінің стоковый бампер, аха. Ой, мынау не нам, милицейский болып кетті ғой, стробоскопы бар екен, ә? Так, мына жақта кішкене. Так, қалай болады екен? Мынау кішкене болса да әдемірек көрінеді. А, жоқ. Онша емес, онша емес. Мынау біртүрлі көрінеді екен. Мынау енді более менее. Асына губасы алынған. Губасы бар ғой тек қана. Так, ал достар, осыны алатын боламыз енді. Мына жақта енді өзінің бір подвескасы бар енді. Или болмаса стоковый қалдырамыз. Не істесек болады? Стоковый өзі вроде кішкене әдемірек сияқты. Или былай қоямыз. Ладно, қарасы болсын, осы ладно, осыны ала салайық енді. Салып аламыз енді 80,000 теңге екен. Ема, базар жоқ, қымбат қой. Ладно, артыңғысынан көрейік. Артыңғысында бізде не бар екен? Так, артыңғысында 2 выхлоптан істелінген екен. Былай болады екен. Және де выхлоп онша емес сияқты. Так, просто несіне мынау дұрыстау сияқты. Ладно, екінен салдық енді. Ал ондан кейіннен не істейміз бұл жақтан? Бұл жақтан басқа нәрсе жоқ екен. Екінен салдық енді. Былай алдымызда мынандай губа салдық алдыға, и артымызға да 2 выхлоптан істелінген нәрсе. Так, так, тонировка салдық, не салдық. Енді бізге не істеу керек бұл жақтан бұдан басқа? Так, мына жақта не екен? Мына жақта ештеңе істемейді ау дей ма? Қайсы кіріп көрейік. Жоқ, ештеңе істемейді екен. Так, мощный.
Негізі менде білесіңдер ма, 717 деген Асан 08 деген бар еді, соны есімнен шығып кетті. Сондай номерден тұрған осындай тоже приором бар еді, тура осындай ғой. Тура осындай приором енді 2014 жылғы осындай базовый комплектациясында, бірақ ана жаққа мен 570-ді алып кеттім. Ничего страшного, біз баймыз ғой. Біз деген баймыз. Так, бұл жаққа кірмейміз. Так, мына жаққа қарай, солға қарай барамыз да, және де біз қазір дальше өзіміз тюнинговать ететін боламыз бұл машинаны. Мына жаққа келдік. Бұл жақта не бар? Так, мына жақта емес ау, артында шығар. А, міне басе. Осы жерде екен, трансфендер дейді. Так, осы жерге кіреміз. Воу, музыка. Дерзкий, дерзкий музыкасы бар екен. Так, біз деген қазір дөңгелектер тюнинговать. Саламыз дөңгелектер мощный. Вау. Сауне кезайып алды. Так, базар жоқ өлеңде. Базар жоқ өлең, дерзкий. Так, мынау да мощный диск екен. Қандар, Мерседестің дисктері бар екен. Торус болғанда вообще жынды болатын. Так, мына жақта торус жоқ екен, достар. Кәдімгідей стоковый нелер несі бар екен. Так, штампованный дисктер, прикиньте. Жоны бізге жараспайды. Мынау да мощный екен, тоже. Базар жоқ сияқты ғой. Мынау да әдемі. Давайте осыны қояйықшы, классика дейді. Так, мынау маған қатты ұнап тұр. Так, кері не бар бізде? Так, турбо дейді. Турбо бізге обязательно 10 нитра қоямыз. Бізге мощный болатын машинамыз. Одан кейін біз деген гидравлика дейді. Гидравликаны обязательно қоямыз. Түсіп көтерілетіні бар. Так, цвет дейді. Цветті ауыстырамыз. Бізге цвет тек қана, білесіңдер ма, қандай қоямыз? Біз тек қана ағынан қояйық, давайте. Таза ақ, әдемі көрінеді ғой. Менде өзімде де еще ақ бар еді, еще тонировкам вообще вай красотка болады. Так, жөндейміз машинаны, кішкене жөндеп жүреміз, болды. Так, бәрін уже ауыстырып қойдық, болды, бізге ештеңе керек емес екен. Так, міне. Ема. Қараңдар. Так, гидравликаны қалай істейді бұяқта. Так, гидравликаны енді бәрі кнопканы басып көру керек, мына жақта бірақ мощный көрінеді, қарандаршы достар. Ах, цвет 008 А08 Тараски, чисто номер, достар. Мәссаған, өте керемет, маған қатты ұнап тұр. Мән, аңғарандар, достар. Прям четкий машина ғой. Ал қазір давайте онда күшін көрейік бұның, қалай болады екен. Е-мое. Ал достар, қазір біз ұзақ жолға, трассамызға қазір есік көрейік, нам бас машинаны тексеріп көреміз қазір. Еман, аңғарандар, достар, азот пен қыз машина кетіп барады. 207 дейді, мәссаған, қарандар. Мәссаған, гидравлика оқ болмасаң, базар жоқ. Керемет машина, керемет. Так, енді не істейтін боламыз? Енді бізде, достар, ақша көп енді. 50 миллион ба? 50 миллион теңгеміз бар. Достар, біз білесіңдер ма, не аламыз? 50 миллион теңгеге. Біз, достар, Mercedes Gelandewagen аламыз, достар, бұл ойында. Ал, достар, егер сендерге бұл видео ұнап жатса, достар, конечно, лайкты бассаңдар, енді келесі видеода енді білесіңдер ғой, Gelandewagen, Gelandewagen ойнайтын боламыз, достар. Сол үшін лайкты басыңдар. Көреміз енді, мытаны да түсірдім, достар, сендерге. Мата қызық болса сендерге енді осы ойынды да ойнап көретін боламыз. Так, мата да, воу, мынаққа қарай фук деп секіріп кете саламыз былай. Мә, саған джип сияқты болып кете салады саған. Gelandewagen-ды. Базар жоқпыз, машинамыз мощ болды, маған ұнады. Ал енді, достар, егер сендерге бұл видео ұнаса, видеоға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, достар. Бұл сервердің аты Amazing Kazakhstan, достар. Сервердің IP-і, достар, описанияда болады. Егер сендерге бұл видео ұнаса, достар, білесіңдер, лайк, 3000 лайк жинап тастасаңдар, осындай видео шығаратын болам мұтадан. Және де осы ойында бірге ойнайтын боламыз, достар. Совместный видео дейді, достар, бірге ойнайтын боламыз. Ал енді давайте.